Бат Қазастан обысында 147 елді мекен мен 49 жол учаскесін су басу қаупы бар. Бұл туралы аймақ әкімі Нариман Төреғалиевтің төрағалығымен өткен жиында айтылды. Өңір басшысы жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Су тасқыны болған жағдайда тұрғындарға барлық қажетті көмек көрсетілетін болады. Енді күннің көзі сәл жібісе, Батыс Қазақстан облысының алты ауданындағы 147 елді мекенді су басу қаупі бар. Облыс орталығында да тасқын судың алдын алу шараларын күшейту керек дейді мамандар. Қазіргі кезде төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен коммуналдық сала мамандары жұмысқа кірісіп кетті. Осы уақытқа дейін үйлердің ауласы мен көшелерден 500 мың текше метр қар суы сорғызылған. Өзен жағасындағы қалың қамысты орып, мұзды жаруға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алайда бүгінде өңірдегі ахуал тұрақты. Қазгидрометтің болжамы бойынша наурыз айының алғашқы 10 күндігін ауа температурасы -8 бен -13 аралығында болса, күндіз +6 градусқа дейін көрсетеді. Ал үшінші 10 күндікте күн жылынып, сынап бағасы +17 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Ең жоғарғы қар қалыңдығы Бәйтерек ауданы және Бөрлі, Шыңғырлау, Теректі, Қаратөбе аудандарында тіркеліп отыр. Теректі, Шыңғырлау, Бөрлі, Қаратөбе аудандарында қардағы ылғал қоры нормадан салыстырғанда жоғары. Ал қалған аудандарда және Орал қаласында қардағы ылғал қоры норма шамасында. Елді мекендерге 32 мыңнан астам құм салынған қап дайындалған. Қажет жағдайда аудандарға 63 техника мен 70 мотопомпа және 305 адам көмекке жіберіледі дейді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы. Облыс бойынша қардың орташа қалыңдығы бүгінде 12 сантиметрді құрайды. Ал Ақұлпаның ылғалдығы өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есеге жоғары. Өзендердегі мұздың қалыңдығы 40 пен 46 сантиметр аралығында, ал тоңның қалыңдығы 29 пен 89 сантиметрді құрайды. Бәйтерек, Теректі, Сырым, Шыңғырлау, Бөрлі аудандары мен Орал қаласында тоң қалыңдығы жоғары. Мамандардың айтуынша, Шыңғырлау мен екінші шежін, Еркөл, Шаған, Өлеңті, Шідерті өзендеріндегі көктемгі су көлемі шамадан артық болуы мүмкін. Соған байланысты аудандарда атқарылып жатқан жұмыстар пысықталды. Тасқын суды қауіпсіз өткізуге бағытталған 144 километр арық пен канал, 600-ге жуық құбыр тазалау, 43 мың шаршы метр мұз кесу, 25 мың шаршы метр қамыс шалу, 4 мыңға жуық ойық бұрғылау секілді жұмыстар жүргізілді. Жұмыстар ары қарай жалғасуда. Елді мекендерге қазіргі уақытта 499 мың текше метр қар шығарылды. 32 мың астам құм салынған қапшықтар дайын тұр. Аймақта 449 су өткізу құбыры бар. Оларды тазалау жұмыстары қарқын жүруде. Былтыр республикалық маңыз бар 7 жол учаскесін су шайып кеткен. Биыл ондай жағдайды болдырмау үшін тиісті шаралар қолға алынған. Сондай ақ қала маңындағы саяжайлар, әлеуметтік нысандар мен балалар лагерлеріндегі қауіпсіздік жағдайда қатаң бақылауға алыныпты. Облыс аумағында төтенше жағдай орын алған кезде алғашқы көмек көрсету үшін қалада эвакуациялық пункттер дайындалған. Сондықтан Нариман Төреғалиев тасқынға қарсы жұмыстарды осы бастан күшейту қажеттігін тапсырды. Барлық енді күш-жігерімізді су тасқынының алдын алуға біз бағыттап жатырмыз. Сондықтан Орал қаласы мен аудан әкімдеріне және мекеме басшыларына жаңағы бірнеше мекемелер басшыларына көрсеттік қой. Су тасқыны кезеңінде әр елді мекен қатаң бақылауға алынып, су басу қаупі болса жедел ақпарат беруді қамтамасыз етуіңізді сұраймын. Және де арнайы техниканың және су сору құрылғыларының дайындығын тексеріп, жедел жұмылдыруға дайын болыңыздар. Өңір басшысы жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Осыған байланысты олар жолдардың, көпірлер мен су өткізу бекеттерінің су тасқынына дайындығын пысықтауы қажет. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.